Нұрсұлтанмен айтысатын сыр елінің саңлағы алтын домбыра иегері Мейірбек Сұлтанхан қарсы алыңыздар. Тұмса тарихы тұнған ардың ұзын ағаш қол бұлғайсың шыңнан әр күн. Ассалаумағалейкум Жамбыл елі тұғыры талай мықты тұлғалардың. Мен үшін жүзі нұрлы көрінеді осы ауылда тұратын күллі адамның. Өйткені 17 жыл бұрын алғаш бұл елде шабытымды шыңдағанмын. Жүрсіннің жүйрігінің сапын еріп, дәл осы сахнаңда жырлағанмын. Айтулы ақын бол деп бата берген, ел тілегін сүйсініп тыңдағанмын. Тұсауымды кескен жұрт сен болған соң, бұл тойдан бүгін қалай құр қалармын. Нұрғисатам басыпты оң тізесін, 100 жасаған Жамбылдай жырғағанның. Содан кейін шәкірті болған екен Ахмет Жұбановтай дүр бабамның. Көзбен көріп қайтуда өзі бақыт тілендінің, ол баласы туған ауылын. Мен де бөтен емеспін сіздер үшін, өлеңмен өңіріңе жырға адармын. Ақаңнан тәлім алған Нұрғисадай, батаңнан бағы жанған бір балаңмын. Оу бағасын қазақ дейтін халық берген, мақтанам Нұрғисадай даңқтермен. Әніменен әлдейлеп алталашты, күйімен күллі әлемге жарық берген. Атамыз аққу күйін тартқан кезде құстар біткен қанатын қақып келген. Ал биыл мерейтойда шаралары көп, дәстүрім жер жүзінде дәріптелген. Парижде кешін жасап өнерпаздар ЮНЕСКО-ның төріне барып келген. Одан кейін Бейжің мен Бішкек барып, күйшілер Ақбатаны алып делден. Ал бүгін халықаралық айтыс болды, бәйкелер шекарадан шауып келген. Қасиетіңнен айналдым күй қағаны, бауырлас халыққа да бағыт берген. Аққуды Ақжайыққа қондырғандай, рухымен шайырларға шабыт берген. Ақбасты Алатаудың ар жағынан, ақ қалпақ ағайынды алып келген. Оу ер жігіт ел алдында есірмейді, бұл айтыс жүйріктердің көшін жиды. Армысың Нұрсұлтандай ақ бауырым, Мейірбек мейманына досым дейді. Қонаққа қош келдің деп қол соғайық, дүлдүлдеді бір көрмей көсілмейді. Нұрсұлтан екенмін деп қамсыз қалма, болса да бізге таныс есім мейлі. Аталы сөз айтпасаң мәселеңіз атыңа байланысты шешілмейді. Ежелден егіз жатқан сыйлас елміз, өткенін ел жадынан өшірмейді. Айтыстың шарты бірақ айқасу ғой, өбектеу дәрежеңді өсірмейді. Сайысты қыздырмасақ көрерменде сахнаға шықтыңдар не үшін дейді. Сондықтан алдын ала ескертейін, мінезім жібектей боп есілмейді. Елінде ақындар мен батырлардың ол дәстүр орта жолдан кесілмейді. Сүйір тілмен қырғызды сүйкемесем, Сүйінбайдың әруағы кешірмейді. Ай Нұрсұлтан,
ізі мерген інім еді, қазаққа жақындығы білінеді. Біздің жақа айтысқа жиі келіп, тілі де қазақшаға сынып еді. Әужекеңнің мақамын салған кезде дей алмайсың кідіріп мүдіреді. Одан қалды қомызын қоя салып сахнаға домбыра ұстап шығып еді. Бұндайды бұрын соңды көрмегесін халықты таң тамаша қылып еді. Қырғыз келіп домбыра тартқанына ел риза боп қошемет ұрып еді. Бүгінде сол әдіске басамын деп отсың ба ол беймәлім сырың еді. Реті келсе басқаша жол табарсың, қайталамай-ақ қойшы бүгін оны. Мұра боп бабасының ғұрпы жеткен, Жамбылдың жайдар еді жұртын еткен. Нұрғисаның тойында неге бұлай айтты деп барау маған мүмкін өкпең. Домбыра тартқаныңа қуанамыз, ақын болсаң таңдайдан жыр түлеткен. Бауырым деп айтамын жаным ашып, өзіңе деген адал шын тілекпен. Надежда апамыздың ауылы бол, өнерге өзін жастан ынтық еткен. Ондайға мына халық таң қалмайды-ау, басқаша жол таппасаң мүмкін еппен. Өйткені қасиетті жерге келдің, күн астың күлтегіндей күркір еткен. Орысы да айтысып ей домбыра ұстап, одақта 15 елді дүркір еткен. Баласынды бетімден қақпа мені, бір елден біз тірелген саққа теге. Нұрсұлтан ағам тақта тұрған кесте, мықты деп бұлар мені мақтап еді. Ой пірмай мейірбектер құрметтеймен, ол тұрған кезде ғана тақта ері. Бұл жерден ұрағабыз атқа минген Нұрсұлтан, бұл жерден ұрағабыз таққа минген Нұрсұлтан деп мингізер атқа мені. Атыма сенген жоқмын айланайым, бұл мекен ердім бағын жаққан еді. Момышулы Надеждаң апабыздың қолынан алтын сағат таққан еді. Орыс түгіл немістің ақын қылар, нар Жамбыл Сүйінбайдың жатқан жері ай. Менің пірім деп Жамбыл сыйынғанда, қол жайып ата берген Сүйінбайда. Домбыра шалғандығың өтпөйді деп сөз айтсаң жағдайыбыз қиындауда. Нағыз қазақ емес домбыра деп нағашыма көргөскөн сыйым барда. Ал рас домбыраны чалғандығым қазақ менен қырғыздар жиылғанда. Жаңарған Қазақстанда бұл қырғыздар домбыра шалмайды деген тыйым бар ма? Жұп болып мейірбектей қатал ақын, халқының сезінгендей шапағатын. Башқаша жол таппасаң болмайды деп емнеге жұрт алдында матанасың. Қош қолыма қош аспапты қатар алсам, байгеден бірге келер қатар атым. Бұл жерден орыстардан айтышқан деп, қырғыздың төмендетпе азаматын. Қазақтың мақанын мына салғандығым асқақтатып жіберер қазақ атын. Қазақтың домбырасын чалғандығым қазақа деген менің махаббатым ай. Ашып атпай қайнаған қазанына, Алланың түзелінген назарына. Қазақ қырғыз бір туған ел боп келдік, дүйнөнің қайнап жатқан базарына. Бишкектен екі бердей қырғыз келді, айтыштың көріп берем деп ажарына. Bir туған қазақ менен қырғызымдың бір болған жырғалы да азауы да. Bir тонын екі бетін қатар жайлап, бір емеспің ал тұрғай мазары да. Башқа елде жоқ суырып салып өлең айтқан, айтыштың бірге көштік сапарына.
Қазағым қосылса деп ниет қылдым дамыған 10 мемлекет қатарына. 7 миллион қырғыздың ақ сәлемін жеткізейін бұзбастан тазамына. Башымды төмен иіп сәлем бердім Алладан соң ең жақын қазағыма. Туғаныңның қазаққа жақын жүрген Тула бой қоңыр чабыт шақырдым мен. Ассалаумағалейкум мейірбегім, амандашып алайын ақылдулмен. Иніңменен жарашып айтышарсың, жаңылғаны жарашпас ақын тілден. Қырғызым деп таңымды тозып алып, қазағым деп күнімді батырдым мен. Екің елген от салчы сөз айтпайды, жаңылғаны жарашпас ақын тілден. Бишкектен 3 сағатта келіп қалдым, жигитмин го негизи батыл жүргөн. Сиз болсоң 10 сағаттап жол жүрүпсүз, мингендей тәуекелдин атым бирден. Мен болсо 3 сағат, сиз болсоң 10 сағатта узун агаш тоюна шашылдым мен. Уақытқа қарап көрсөң шыны менен, сизден көрө Нургисага жакынмын мен. Баласы болбогон соң жаман элдин, айтышта бири болдуң кара кердин. Сиздерге баш байгени далай берип, назарым бурган элбиз бар алемдин. Кош кошунан байгени катар тигип, биринини ал бирин ага көрдүм. Нургисанын айтышын эстип алып, агайын ушул тойго жаяу келдим. Қазағымдың башына күн туғанда, жаныңда қуат берер бала менмин. Мен балким көлік жеңіп қаламбы деп, ағайым бір айласын таба келдим. Жанағы мұрадым ақыныңдай, правиланы не болса да сақтайын деп, правамды мен дағын ала келдим. Дегенім қалсын кебім айланайын, биримен эмес элем жаман эрдин. Көлүк эмес көңүлүн алайын деп, әужекеңдин мақамын сала келдим ай. Оу адамды азғырады оу кейбір азарт. Қырғызға қазақ едік пейлі ғажап. Көлікті айтып келдіңде ойнап айтам, дегенің әзіл болсын мейлі ғажап. Ойнағанда ойыңды айтып қойсаң, шындасаң неңді айтасың дейді қазақ. Жанымда Нұрсұлтанда ер емес пе, бұл да бір серуен қуған сер емес пе? Нұрғиса атамызға жақынмын деп 3 сағатта кек қалдым деді емес пе? Ұзын ағашқа ұзақтау жол жүріпсің, негізі тиіп тұрған бел емес пе? Тәштектің асуынан тіке тартсаң 1 сағатта жететін жер емес пе? Ал енді қайтар кезде суық төбе тауынан өтсең ыстық көл емес пе? Дәл бүгін мені атқа мінгізет деп, сен жаңа ойыңды айттың ең ерекше. Мұндайдан қиналатын жұрт емеспіз. Пейілі бұл халықтың кең емес пе? Бір қырғыздың тақымын толтыратын бір тұлпар табылады дегересте. Дегерестің атына мінген адам шыққандай күй кешеді Эверестке. Сондықтан Нұрсұлтан жан уайымдамай, әліптің артын баққан жөн емес пе? Сұраншы мен саудықты оу, туған ауыл сұратпай-ақ беретін ел емес пе? Ау, ай Нұрсұлтан, талант дінім оу, табан дінім. Бір тарихты айтайын саған бүгін. Нұрғиса аурухана төсегінде жатқан кезде тұмшалап жанарды мұң.
бауырлаштарым дейтін күй шығарған. Ол да тарих есіңе салары бүгін. Қоштасуға қалса да санаулы күн, қырғызға көрсетіпті адалдығын. Нұрғисаның осы ғой ұлылығы, өнерімен көтеріп заман жүгін. Өз жүрегі сыр беріп жатқанда да бауырының ойлаған амандығын. Халықтан алғыс алған алтын емес, Нұрғиса қазақ үшін жарқын елес. Қырғызға бұлай кім бар күй арнаған, ән арнап қуғанымен әркім елес. Бауырлаштарым күйін сен тыңдасаң, таң атқанша жасар ең талқы кеңес. Шіркін ай, әр нотасы бір әлем ғой, тербелген 7 қырат 6 белес. Домбыра тартқаныңа Нұрсұлтан-жан, Мейірбектің қабағы салқын емес. Тек елді таңғалдыру қиын дедім, мақсатым етегіңнен тарту емес. Әйтпесе Нұрғисаның құрметі үшін өз ішінде өткізіп жалпы кеңес. Қазақтың қасиетті оу домбырасын бүкіл қырғыз тартса да артық емес. Ей, сен едің Нұрсұлтандай ақылдыны, айтысқа кеп көрінген батылдығы. Қырғыздан мықты біреу шықса болды, қазаққа тіреледі жақындығы. Қазіргі президенттің Жапаровта жиенмін деп өзі айтып жатыр мұны. Ген прокурор Қамшыбек сөйлегенде Бішкектің дірілдейді әкімдігі. Оның да қара көзді қазақ екен, үйінде басқаратын уәкілдігі. Сен де біздің жиен боп шығып тұрсың, бәсе қайдан десем ақындығы. Төскейде мал төсекте бас қосылған, екелдің осы емес пе татулығы. Қырғыздың ұлдарынан көрініп тұр, қазақтың қыздарының батырлығы. Ететін бабалардың аңыз атын, етектегі екелміз тауы жақын. Менен гөрі Нұрғиса атамызға Нұрсұлтан менмін дейсің тағы жақын. Олай деп айтуыңның жөні бар ғой, қазаққа бауырымсың қаны жақын. Тоқтағұлдың ұрпағы емессің бе, Жамбылдай ардақтаған аңыз атын. Сіздің елде естемес нағыз төкпе, біздің елде Есенқұл нағыз ақын. Құлағыңа Ермектің жыры жақын, Әбдуәли Ақанның әні жақын. Ендеше ел алдында еркін көсіл, ақын болсаң тілден бал, тамыз атын. Үш сағат жол жүргенің не тұрады, қазаққа бауырымсың ей жаны жақын. 3 күн жүріп келсең де сендер үшін 300-дің баласының бәрі жақын. 300-дің баласының бары жақын, жиен мен қазақтарға қаны жақын. Қолынан таштабаған домбыраны Нұрсұлтандың қазаққа жаны жақын. Қазағымдың башына күн туғанда, мен болымын жаныңдан табылатын. Bir адет бар байке илгертеден, қазақты көрбей қалсам сағынатын. Мейірбек маған тиісіп отыр әлі, шабытыңдың болар-ау тоқырауы. Ақындығы қазақтан дарыған деп, ағауыз қалжың кепмен шоқылады. Кемелдей әкесі да президентіңден, рас қой Бішкек жақта оқуғаны. Білімді болса кен деп ұрпағыбыз, Қырғызда білім болған қошураны.
Кыргызым эзелтеден тектүү калык бул сөзүмө бул казак кошулады. Бишкекте билим алган атабыздын баласы хан тагында отурады. Патша кылып жиберер эл эмеспи, кыргыздын кызы түгүл топурагы ай. Жамбылга конгондон соң бакшыбага, туулган жакшы атадан жакшы бала. Акын менен баатырдын мекенисиң асер берген жер болдуң катты мага. Сүйүнбай жамбыл атам ырын төксө, өнөрдүн шам чырагын жакты дара. Кечегиң эсин кулдай акындарың поэзия барагын ачты жаңа. Нургисадай алыпты туулган элсиң, баралашка тараткан сазды жаңа. Жамбыл атам эрлигин кылган экен, коркпай намаз окуп Москвада. Эмгегин эл жерине арнап кеткен, эңсеген жан болбогон такты гана. Сүйүнбай жамбыл менен Нургисалар бир жерде катарлашып жатты кара. Сондуктан кадыр артык агайындар, кара жердин үстүнөн асты мага. Саржайлуу ала тоо боп жан эрмеги, мыктынын мыктысы боп алемдеги. Халкыңан айткандарың аңыз болуп артында калган экен бар эмгеги. Нургисанын сазына тең келеби асылдарды жыйнасаң ар элдеги. Анасы мыкты болгон атабыздын асылдык сапат болгон айелдеги. Баласын босанарда кайран анам тау асып малын издеп так эрледи. Даладан уктап калып көзүн ачсаң аппак сакал карыя салем деди. Баласынын киндигин ауле кесип, бауырундан ана сүтүн бал эмгени. Касиеттүү бала боп туулгандан ак буудай күйүү менен жан эмдеди. Киндигин ауле кескен Нургисатам, кимдигин казагымдын далелдеди. Менин да казак болуп караганым, сенин да кыргыз болду самаганың. Эл арнанын акыны мейирбегим эсилдим бойлоп жүргөн жагаларын. Сыр элинин баласы болгон менен бул күндөң Астана экен калааларың. Эң биринчи Астанан Кызыл Ордо эл кылып жайлап өткөн бабаларың. Соңку ирет сыр элине качан бардың, айтыштан соң бармадау деп чамаладым. Бир жылдан эки келип Астанага кейгесте көрөт ата аналарын. Тууган жерден көчпөйтүн кайыңмын деп туура кеп айтып кеткен агаларың. Бул болсо Кызыл Орданы таштай качып калаадан өстүрсөм дейт балаларын. Кечегиң эриктердин эстип алып чынымен мыкты экен деп багаладым. Тууган жерден көчпөйдү мындай койгун, тууган жерин көрмөй жүр балаларыңа. Устасаң Мейирбектей алтын уста, кайчы келсин ал мейли салтыбызга. Сиз былтыр алтын домбура жеңип алып арта түштүң алашка баркыңызда. Мейирбек алтын алды деген акбар желдей тез тарады эле жалпыбызга. Алтын камчы берет деп жекпе жектен айтылдың акындарга шартыңызда. Алтын деген эркекке харам деген айтканаңыз кеп бар го калкыбызда. Жамбылдар жетпей кеткен домбураны жанага эргүү менен тартыңызда. Ал алтын домбураңдан пайда канча, алтын сөз калбаса кер артыңызда. Асыл көпір Шүріппең маған қарай басуыл отыр. Қызыл Ордада туған мен Астананы ұмыттың деп Байекем ашуыл отыр. Нарын деген облыста туғанымен бұл да сол бас қаланың басында отыр.
Senin de қызметің Бишкекте ғой. Сөзімді растайтын жан қасымда отыр. Сенбесең Нұрбек Байке, өзің айтшы, директорың жюри боп осында отыр. Бірге жүрген ініммен өнердегі бір түрлі шығып жатыр өлеңдері. Соңғы рет туған жерге қашан бардың деп қазір төбемізден төнем деді. Қай жерге қашан барып жүргенімді өзім жақсы білермін сенен гөрі. Өсек айтып отырған жараспайды, өсер елдің өзіңде өрендері. Ер жігіт үйде туып түзделеді, қозыдай байланбайды көгендегі. Ата жаудан қорғайым деп кең даламды аталар ат үстінде не көрмеді. Наурызбай қарасайлар шекарамды найзасының ұшымен шегендеді. Бабаларым қорғаған байтақ жердің мейірбек бәрін ортақ көрем деді. Қазақтың қай жеріде туған жерім, елім десе жүрегім елең деді. Ең бастысы көк тудың астындамын, тектілігім жойылмас тереңдегі. Аймағым ауысқанмен алаңдама, байрағым ауыспайды төбемдегі уай. Оу, жиен десем өзіңше оталасың. Мақтанып масайрауға бет аласың. Тоқайыптың әкесін мысал қылып, топырағын қырғыздың қопарасың. Тоқайыптың бабасы түгел батыр, бер жақта сен білгенмен атанасың. Тамыры терең кеткен бәйтеректің бұтағын бұлдағаннан не табасың? Несінде қарсыластан именерміз, езуден ел халыққа сый берерміз. Сөз қылып алтын домбыра алғаныңды, тұрсаң да бүгін сені би көрерміз. Алтын домбыра алмаяқ ат шыққан Жамбылдың жырын жатқа түйген елміз. Алтын деген еркекке харам дейме, әңгімені ұнатпаймыз бүйдегенбіз. Есек таппай жүргенде Европа жүргенбіз, алтындаған күймеменбіз. Алтын орда тұсында қас дұшпанды алтын сапты, алтын орда тұсында жердің бетін алтын сапты қылышпен билегенбіз. Сақ бабамның тұсында дұшпандардың барлығын саз балшықтай илегенбіз. Сондықтан Нұрсұлтанжан қателеспе, біз ежелден арзанды сүймегенбіз. Баласы алтын домбыра алмақты көл, бабасы алтын сауыт киген елміз ай. Бұл айтыстан ерекше байқадым мен, тақырып емес қой бұл жай табылған. Мұратамды тіліме тие кетсем, айтарым аз болады, айтқаным аз болады айтарымнан. Қай еңбегін алсаң да қайран ердің, тұлғасы мінезіне сай табылған. Махамбет деп күй жазып, батырлығы кеңестік кер заманда байқалынған. Сол үшін талай арыз жолданса да, қорықпады қаһарман айтағыңнан. Ұлтымның аспаптарын тірілтем деп, айнымады қазақы бай танымнан. Қазақ боп Нұрғисаға қарыздарымыз, өнердің барын жинап байтағыңнан. Шыңғыс ханның күйреткен отырар сазы қылып, қайта құрған ай. Нұрсұлтан жанымдағы қырғиымсың,
Төрімде төкпелеткен бір биімсің. Нұрғиса атамыздың тойына кеп, сенің де қадамыңа нұр құйылсын. Қайратпенен Реалдың ойынына айтатын әңгімеміз тіл дүйірсін. Қайратты қолдап қанша қырғыз келді дегенде жеңетін күн шын бұйырсын. Екі елдің арасына ши жүгірткен ессіздердің аузына құм құйылсын. Футболдағы дәл осы сыйластықты көкпарда да қайталар күн бұйырсын. Болмайды меймандарым кәрленгесін, айтайық тақырыпқа дәл келгесін. Қазақ пен қырғыз барда түсінді әлем, ұлы дала ойыны мәңгі өлмесін. Былтыр көкпар шамалы дау боп кетті, жігіттер тұралама кәрленгесін. Қазақ қайдан көтерсін, ауыр сөзді қара түгіл баспаған хан кеудесін. Бауырлар енді өкпені ұмытыңдар, азаматың ауылға сау келгесін. Таластырар айтаққа ермей енді, жарастырар жақсы сөз жан демдесін. Бірлікті көкпардағы көк серке қып, бейбіт күнде ортаңа дау келмесін. Шекарасын тау бөлген егіз елдің, екі арасын ешқашан жау бөлмесін. Қонған өнер саяқпай саңлағыңа, дарысын Нұрсұлтандай балларыңа. Бағана сағат санап келіп едің, жеткеніңше Жамбылдың ауданына. Жақында отау құрған жігіт едің, алтын балық ілініп қармағына. Жаңа жардың жалыны қатты болат, қырғыздың бұл сөзінде бармағына. Сағат емес қайтарда сағыныштан, секунд санап қайтарсың жан жарыңа. Нұрғисадай бір ұлдың әкесі бол, күйші болсын бал жаққан бармағына. Нұрсұлтанның соңынан Нұрғи серсе, нұр үстіне нұр болар шаңырағыңа. Аман бол айналайын ақ бауырым, өнердің қол жүгірткін заңғарына. Жүз жасаған Жамбылдың ел жұртының батасымен жүзге дейін жете бер арманыңа. Алпыс шумақ өлеңмен қоштасып, 40 шумақ өлеңменен ағайынды қоспайын арнауыма. Жүрсін ағам айтқан бір сөз бар еді, сол сияқты себеп жоқ зарлауыма. Соғысқа кетіп бара жатқан жоқпыз, аман болсақ келерміз алдарыңа. Қазақа жетпесе да көлеміміз, қазынада көп біздің төгөріміз. Бірігіп іш қылғанмен төбөліміз, бір-бірін жектеп жатат төмөніміз. Интернетте талашып қырғыз қазақ, кейде көп айтылмай баратат өлеңіміз. Сіздің да қырғыз қана таянарың, біздің да қазақ қана жөлөріміз. Иритки салғысы келген жандар, қалқым іш қылбайт жамандардың көмөгүсүз. Алатаудың екі бетін қатар жайлап, ал тұрғай бірге болған өрөніміз. Ешіктен ырыс қыбыс қатар кирип, бешікте бірге жылар бөбөгүбүз. Жамандарған алданып қалбаш үшін, жақшы ғанан ырлардан төгөлүбүз. Тау ғана бөліп тұрғой арабызды, көп шығар али біздің төк көрөрүбүз. Өлгөн менен Алатау біздің елде, бириктирет айтыштай өнөрүбүз. Ашқан ел ақиқаттың құлпуларын, Бейірбек сен да біраз чымчыладың. Алатаудың арқы бетін түтін басса, білебіз беркі беті бұрқырарын. Бешікте қырғыз саби жыласа кер, білебіз қазақ анаң емчегін зырқырарын. Аруақта қазағым аман болып, болсын ача берсін ақиқат құлпуларын. Жамандар бұзбаса кен деп тіледім, қазақ менен қырғыздың ынтымағын. Мен да қазақтың асқақтатам есімінде, артық кетсем аларсың кешірімге.
Ekөөбүз ынтымактуу айтыштык го, калганын берер калкым чечиминде. Эй аман бол Мейирбектей алтын агам, аскактатып кабардын эсиминде. Ар бир казак үйүндө Нургисадай балалар жыласа экен, ар бир казак ананын бесигинде. Ай бәрекелді. Қошемет ардақта ағайын, қошемет. Қазақ пен қырғыздың бауырластығын, екі елдің туыстығын паш еткен айтыс болды.